Ел экономикасын тұрақты дамытуға су тапшылығы кедергі. Қазір бұл ұлттық қауіпсіздік мәселесіне айналды. Өйткені сырттан келетін су азайып барады, ал оның өзін тиімсіз пайдалану жағдайда одан сайын ушықтыруда. Мынандай су тапшылығы бізде осындай көлемде болған емес, біздің облысымызда. Мәселені шешудің бірден бір жолы суды үнемдейтін технологияға иек арту. Алайда ол арзан тұрмай. Қыруар қаражат керек, бірақ заманауи суару әдісін қолданған шаруаларға субсидия бөлінеді. Кеткен шығының тең жартысы мемлекет есебінен өтеледі. Енді суару технологиялар олан баған айтып өткенде жаңбырлы су. Өнімділікті арттыру үшін суды үнемдеу аздық етеді. Ауыл шаруашылығы техникасында жаңарту керек. Технологияларда ескі. Техникада ескі. Жаңа сіз айтып отырсыз, мысалы комбайндардың 70% ескірген. Ауыл шаруашылығы саласында өнімділікті арттыру еліміздің алдында тұрған негізгі міндет. Әрине, Қазақстанның жері ұланғайыр. Егіс алқаптарын көбейтуге бізде мүмкіндік мол, бірақ су тапшы. Трансшекаралық өзендерге тәуелдіміз. Бұл жайында Экосана бағдарламасында талай рет айттық. Тіпті салаға жауапты жеке министрлік құру мәселесін де көтерді. Өйткені көрші мемлекеттермен суды бөліскен кезде ел мүддесін өзгелермен тең дәрежеде қорғау керек. Көптің тілегі қабыл болып, жуырда президент су ресурстары және ирригация министрлігі құрылатынын жеткізді. Енді су жаңа министрліктің алдында тұрған негізгі міндеттер қандай? Жерге дән егіп терлеген шаруаларға неге басымдық бергені жөн? Бұл жөнінде бүгінгі бағдарламада айтамыз. Құлақ түріңіз эфирде Экосана. Жылдарға қарай Қазақстанда су тапшылығы 12-15 миллиард текше метрге жетуі мүмкін. Өйткені жыл өткен сайын халық саны артып келеді. Еліміз тек өзін-өзі ауыл шаруашылығы өнімдерімен қамтамасыз етіп қана қоймай, Орталық Азияның азық-түлік хабына айналуы тиіс. Бұл ретте егін шаруашылығында маңызды реформа жасайтын кез келді, деді президент. Алдымен суды көп қажет ететін егіс алқабын біртіндеп азайтуды тапсырды. Сосын мол пайдаға кенелтетін дақыл түрлеріне көшуді міндеттеді. Әрине, елден жылдан жылға суды көп қажет ететін күріш пен мақтал қаптары қысқарып келеді. Бірақ қант қызылшасын керісінше көптеп егу керек, өйткені бұл өнім түрі бізде онсыз да аз өсіріледі. Импортқа тәуелдіміз, ал су тапшылығы мәселесін үнемдейтін технологиялар арқылы шешуге болады, дейді фермерлер. Қалауын тапса қаржанар. Бізден негізгі өндірісіміз жаңағы қант қызылшасы болғаннан кейін қант қызылшасын өрбіту мәселесі қазір өте үлкен мемлекет тарапынан жаңағы қолдау тауып отырған мәселе. Бізде қант өндірісін қазір бізде 8 мың гектар болатын болса, оны біз 15 мың гектарға дейін жеткізуіміз керек. Биыл 8 мың гектар жеткізіп, былтыр 6 мың гектар болған, биыл 8 мың гектар егіліп жатыр. Келесі жылға біз 11 мың гектарға дейін жеткізуіміз керек. Ал 2026 жылға 15 мың гектарға дейін. Ал енді осы мәселені толық қанды қолға алып, сол межеге жету үшін мынау өнімдеу технологиясын енгізу өте маңызды мәселе. Елдегі суармалы жер көлемі 1,5 миллион гектардан асады. Алайда мамандар соның небәрі 200 мың гектарында ғана суды үнемдеу технологиялар барын айтады. Мына бұрын мынандай су тапшылығы бізде осындай көлемде болған емес, біздің облысымызда. Соңғы осы 2 жылда су тапшылығы қатты білінуде. Сондықтан біздің облыс басшылары шаруа фермер қожалықтарымен бірлесіп біршама шаралар қазір қолданып жатыр. Мынау су өнімдеу технологиясын қазір бізде 4200 гектарға арттырып 8 мың гектарға дейін жеткізді. Бізде жалпы облыста 2200 гектар жер бар. Жалпы егер біздің мына республикамызда 2,5 миллион гектарға дейін болатын болса, су жаңағы суармалы жерлері соның бізде 10%-дай осы Жетісу облысында орналасқан. Су шаруашылығы нысандарының 60% тозып тұр. Салдарынан судың 40% құмға сіңіп жатыр. Олқылықтың орнын толтыру үшін шұғыл қимылда батыл қадам жасау керек, деді президент.
Ең алдымен суды үнемдейтін озық технологияны енгізу ісін тездетіп, оны қолдану аумағын жыл сайын 150 мың гектарға дейін кеңейту керек. Көктемгі қарғын суды жинау және оны егістікке жеткенше құмға сіңіріп жоғалту алма мәселесі шешімін табуға тиіс. Өйткен оның бәрі ішкі су қорымыз, ол үшін 20 жаңа бөген салу, кемінде 15 су қоймасына күрделі жөндеу жүргізу және 3,5 мың шақырымдық каналды жаңғыртып, цифрлық тәсілмен бақылауға алу керек. Негізгі міндет 2027 жылға қарай қосымша 2 текше шақырым суға қол жеткізу. Қазір мемлекет меншігінде 87 су қоймасы бар, соның үшеуі апатты жағдайда. Алайда олардан келер қауіп жоқ, тағы 5 су қоймасы күрделі жөндеуді қажет етеді. Соның бірі Көксарай су реттегіші. Көктемде Шардара су қоймасы лықтап, елді мекендерге қауіп төндіргенін білеміз. Қоймадағы артық суды қабылдайтын Көксарайдың сыйымдылығы 3 миллиард текше метр. Алайда бүгінде онда 2 миллиард текше метрден астам су жинауға болмайды. 12 жыл бұрын салынған гидротехника құрылыс ширек ғасыр өтпей жатып сыр берген. Өйткені дамбының астынан сүзілу жұмыс процесі шығып, оның дамбының денесіндегі топырақтар шығып жатыр, сумен ағып кетіп жатыр. Соны болдырмау үшін біз бүгінгі таңда 18 жылы көп факторлар зерттелу жүргізілген. Соның нәтижесі бойынша бүгінгі таңда жобалау сметалық құжаттамасы әзірленді. Ол 4 кезеңге бөлінді. Бірақ енді ол өкінішке ораймақ, оның қыруар қаржы керек болып тұр. 41 миллиардтан астам. Енді бұл жұмыстармен жаңадан құрылған су ресурстары және ирригация министрлігі айналысады. Сондай-ақ ұлттық гидрогеология қызметі қайта жұмысын бастады. Түптеп келгенде еліміздің су шаруашылығын басқару жүйесіне түгел реформа жасалады. Бұл салада заңсыздыққа жол берілмейді. Талапқа бағынбайтындар қатаң жазаға тартылады. Президент осылай деп ескертті. Дегенмен суды үнемдеу технологиялары қыруар қаражатты талап етеді. Сондықтан да шаруалар оның игілігін көруге асығар емес. Тиімді суару технологиялар олан бағын айтып өткенде жаңбырлы су. Ол деген ана жаңбырды жердің бетіне суды сеппей, сол өнімнің үстінен себу. Ол деген қайда үнемді технология ғой. Сол үнемді технологияны қолданса, оғанда осы технологияны қолданған сатып алған ақшасының бір бөлігін біз мемлекеттен субсидия ретінде қайтарамыз. Бүгінде суды үнемдеу технологияларын пайдаланған шаруаларға кеткен шығынның тең жартысы өтеледі. Бірақ Қазақстан фермерлерінің қауымдастығы бұл аздық етеді деп санайды. Өйткені өнімді алғаннан кейін суару құрылғыларында жинап отыру керек. Қарасында қалдыруға болмайды. Мамандардың есептеуі бойынша бұл сұрап отырғанымыз сол 50%-ды 80%-ға дейін жеткізе деген, 80-85%-ға дейін жеткізе деген сұрағымыз бар. Бұндай сұрақты министрліктер білет, солдай талап екен, сол талапты орындау үшін біздің министрліктер қазір жұмыс жасап жатырмыз деді. Бірақ тыңғылықты бізге әлі толық ондай енгізді деген хабар келген жоқ. Бұл мәселе алдағы күндердің еншісінде. Суды үнемдеу арқылы агроөнеркәсіптегі өңделген өнім үлесін 70%-ға жеткізуіміз керек. Алайда ауыл шаруашылығы техникасының 80%-ы тозып тұр. Сапалы тұқым, заманауи техника болмаса діттеген межеге жету әсте мүмкін емес. Технологияларда ескі, техникада ескі. Жаңа сіз айтып отырсыз, мысалы комбайндардың 70%-ы ескерген. Мысалы кішкене шенеуніктер айтады, 17 жылдан асып кеткенде. 17 жыл емес, 33 жылдан асып кеткен. Деге десеңіз, енді тәуелсіздік алып кеңес одағы құлағанына 32 жыл болды ғой. Енді соңғы комбайндар өзіне шыққан 91 жылы, содан бері пайдаланып келе жатыр әлі көпшілігі. Ал тіпті мен сізге айтайын, есепте бізде 45 мың комбайн бар. Бізде 15 миллион гектар жер бар, дәнді дақылдар. Бізге 10 мың комбайн керек, ал есепте 45 мың комбайн бар. Керегі бар ма соны? Біз қазір мемлекеттік қолдауды жақсылап бекітіп алсақ, өзіміздің отандық өндірушілерге біз қолдауды көп көрсетеміз деп, сол кезде олардың сандары да барлығы бекітіледі. Қазіргі таңда біз солармен бірге кім, қандай техниканы, қандай қосалқы заттар шығарып жатқандар туралы тізімді бекітіп отырмыз. Тізім қазір құрып отырмыз. Құрып бекітіліп болғаннан кейін сол тізім арқылы сіз мысалы фермер ретінде содан сатып алған болсаңыз, сізге сіз отандық техникадан соны құралғы сатып алдыңыз деп, сізге жаңағы мемлекеттік қолдаудың көлемі үлкен болады. Бірақ ол тізімді біз осы министрліктермен, мемлекеттік органдармен бірлесіп отырып істейміз. Өйткені шетелден алып келіп, бір печет басыса, мына Қазақстанда өндірді деп, оны тексермесек, ол да дұрыс емес болады. Әрине, бұл бірер күнде атқарылатын шаруа емес. Жеті рет өлшеп барып, шешім шығаруды қажет етеді. Дегенмен, тіршілік нәрін үнемдеуге әрқайсымыз
үлес қосаламыз. Шақтап пайдаланып, әр жұтым судың сұрауы барын ұмытпайық.